бисмиллахирахманирахим. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Ассалаумағалейкум аға. Армысыздар ағайындар. Жаңа жыл аға құтты болсын. Құт Амин. береке, бейбітшілік әкелсін. Рахмет. Енді осы мына жаңа жыл деп біздер енді деп отқан көп жағдайды былай қарама қалық қайшылықтар да бар. Біздің жаңа жылымыз Наурызда деп. Өзінің не нәрсені де Алла Тағала жұп қарымен жараттым деген. Яғни біз қандай бір нәрсені алып қарасақ та соның міндетті түрде жұбы болу керек. Сондықтан мына жаңа жыл деген өзі жұбы сол Наурызда ол табиғаттың түрленуімен жалпы адамзаттың бір осындай бір жаңа бір кезеңге басуымен өнім берумен байланысты болады. Ол яғни жанмен байланысты. Ал енді ұрықпен байланысты мына жаңару осы қаңтардан басталады. Енді ұрықпен жаңару деген қандай? Ол енді адам бір өлім сатысынан өту, адам бір аурудан өту, адам бір қорқыныш жағдайдан өту, бір кезеңде осының бәрі ұрықпен байланысты болатын жағдай. Сондықтан бұл әлемдік жаратылыс тұрғыда осы бүкіл мынау жер өледі, қар жабады, бүкіл табиғаттардың бәрі осындай түрленеді. Жаңа кезеңге қарай мына рухани тұрғыда қайтадан тірілетін осы қаңтардан басталады. Яғни рухани сүннеттеу деді. Бұл жаңа жыл деп осылай мына григориандық есеппен алу себебінің оның өзінің бәрінде ғылым бар. Бұл кезінде Мұса пайғамбарымыздың теңізден өткен күні, өзінің қауым құтқарған күні, яғни су арқылы сүннеттелу. Сол тура 19 күннен кейін мына христиандардың шомылу рәсімі басталады. Осының бәрінде мән бар. 14 күнде айтады ескі жаңа жыл дейді. Бұлдың өзі мына оттан өту мінекі. Оттан судан өту, 14 күнде оттан өту, 19 күнде судан сүннеттелу дейді. Яғни бұның бәрі рухани тазарумен байланысты. Сондықтан халыққа осы рухани мына тазаруға аяқ басқандарыңызға осыны құтты болсын деп айтуға болады міндетті түрде. Жақсы аға, негізі мен жаңа оператор болып жүріп біраз қызықты жағдай жаңағы бағдарламаларды түсіремін. Соның өзінде кейбір ерекше бір тұлғалар кездесіп тұрады. Соның біреуін осы жаңалықта түсірдім. Орыс келіншек, ол деген жаңағы ведический астрологиямен айналысады екен. Сол айтуым бойынша негізі жаңа жыл биыл 16-18 жыл наурыздың 17 күні келеді екен. Сосын осы 18 жылы 5 жаңағы күннің түннің жаңағы затмениесі болады екен орысша айтқанда. Сол ол айтып отырған жаңағы болжап отыр қай күндер екен оны деген жаңағы көруге болады, айтуға болады. Сол кісінің айтуын бойынша негізі біздер болжаудан қалғанбыз. Баяғыда Совет үкіметі уақытында жаңағы астрология қалып қойып ол деген жаңағы ғылыми түрде зерттелмеген, сондықтан қазір жаңа зерттеліп жатыр. Мүмкіндік болса адамдар негізі жұлдызымен байланып солай зерттеліп жүру керек, жаңағы алдын ала біліп жүру керек, қандай күнде не істеу керек екен дейді. Болжау деген негізі дұрыс па екен? Енді бұны болжау дегенді көп жағдайда тыйым салынып осындай мына дінші жағынан діншілер жағынан соған болжау деген дұрыс емес. Адамның тағдырын болжау болмайды, не болмайды деп. Неге оны осы бірақ кешіресіз, енді қазақта сөз бар ғой, үш күндік білмеген қатыннан қаш, үш жылдық білмеген ерден қаш дейді. Себебі бұның бәрі неден пайда болған? Кезгі бұрынғы замандарда білім болған жоқ. Қазір мына есеп сандық түрде мына жұлдызбен есептің жүйе деген болмаған. Сондықтан енді дін бірақ кез келген адам өзі дінді білу, меңгеру ол тиісті болды. Ол кезде дінді меңгерді. Сол дінде егер де рұқсат беретін болса, мына болжауға болады дейтін болса, кез келген адам бәрі болжампаз болып кетеді. Кез келген адам бәрі өзі бір көріп білге айналып кетеді. Сондықтан бұның бәрі дейін оның белгілі бір дәрежесін меңгеріп, оны тексеру керек, сонда институт болған жоқ. Яғни ғылым институты деген әлі кезге дейін жоқ. Ғылым институты болған жағдайда қана адам өзінің мына тағдырын, ол тағдырды не үшін берген? Сен тағдырыңды көріп, соны болашағыңды болжап, соған қарай бейімделу үшін берген. Болмаса біз хайуанға айналамыз мінекей. Міне қазір қателіктердің бәрі болжау керек, бірақ болжауға міндетті түрде сол өзі халық білетін болу керек. Кімге сену керек, кімге сенбеу керек. Яғни ол үшін мына қазір айтқан мына тұлғалық ғылым берілу, кітап берілу деген бұрын кездерде осы болжамды пайғамбарлардың бәрі болжам жасаған ғой. Қалай болатынын, жәннатқа кімнің кіретінін, қандай жағдай болатынын пайғамбарлық қасиет бұның бәрі, кірісу пайғамбарлық қасиет. Сосын мына түс көру, аян жору, уақи дегеннің бәрі ол қай уақытта да болды, ол бола береді мінекей. Енді қазір түс көретін де аян көретін де адам жоқ, адам көп, бірақ қарап отырсаң оның рухани тазалық көрмеген, оған араласады ақпарат. Бұна ішкі шындық дәрежесі төмендей береді, біреуінде 30%, біреуінде 40%, біреуінде 50%, 100% ол ерекше ғана ол осы
адамзаттың ішінен ерекше бір тұлғаларға ерекше сондай озық шыққан тақуалықтан барлық жан жақты сондай ғана беріледі ол. 100%, 90% Алладан тікелей оны уақи алу дейді. Яғни онда жаңылыссыз нәрсе. Жақсы аға, енді деген 18 жылы енді Құдайға басақ не болады екен? Енді қалай айтасыз? Енді бұл жоғалды. Иә, оны бұл жоғалды. Былай не нәрсенің өзінде мына жыл мен парымен деді ғой, жалпы қазақ халқының осы өркендеуіне, қазақ халқының бәрі жұлдыздармен байланысты, қазақ халқының жұлдызы жанған халық еді. Едік дейтін себебіміз неге? Бұл кезде жан тұрған жоқ па? Бізде рухани тұрғыдан, сосын мына жандық тұрғыдан мына екі жұлдыз жанды, бір жұлдыз біздің мына елбасымыз Назарбаев болды мінекей Нұрсұлтан. Сол елбасымызға берілді осы қазақ халқының тағдыры елбасымызға жүктелді, елбасымызға аманат тапсырды. Осы Астана салудың өзінде осының бәрін айналып келгенде бұл тағдыр. Егер де мұны Құдай одан қолдап тұрмаса, баяғыда біз орысша миссия дейді. Бір-бірін, яғни елші болды. Неге елші? Елші осы ол істі енді дүниесі жағынан атқарылды, толық орындалды деуге де болады. Бірақ екінші жағынан енді рухани жағынан мына Алла тағаланың өзі осындай заңлар, егер де біз дүниенің соңына түсетін болсақ, міндетті түрде біз ол мына қаралықтармен, бүкіл мына жындармен араласамыз, солармен қатынасамыз, соларды меңгереміз. Онсыз болмайды, қулық керек, алдау керек, өтірік айту керек. Мұндай жағдайда адамды тақуалық мына жанның өзі әлсірейді. Керісінде мына рух көбейе береді, жан әлсірейді. Жан әлсірегеннен кейін қазір біздің ел биліктерімізде айналып келгенде жансыз олар. Жан көбісінде 50-40% жаны өліп қалған. Сондықтан олар рухани білімді әлсіз өспеген, көбейе алмаған. Соның себебіне соған байланысты мынау қазір біздің гендерлік саясатын әйелдеріміздің бәрі елдік, біздің еліміз азғындап кетті. Соған бұны Алла тағаланың бұл хикметі сол замандар, сол уақыттарда соны сезіп рухани жаңғыру, рухани жаңғыру қазақта болды. Ол өтіп сол құлап біз қайттан екінші кезеңге өтейін деп тұрмыз. Рухани жаңғыру болды. Рухани жаңғыру, яғни рухқа жан беру керек. Қандай біз рухани күшті мемлекетке айналғанмен де оған жан бермесе, оған толық ақпарат бермесе ол дұрыс өспейді, бәрі жанға байланысты. Сол жанды жетілдіру үшін ата жолы басталды. Ағыл бұл да сонда шапрашыдан екі жұлдыз жанды. Ағыл болып момын Қыдырәлі осындай халықты бастады. Ол кездерде біз өзімізге түсінген жоқ, қателік көп болды. Сол қателіктерді мына білімді қауым зерттеген жоқ, оған діншілер қарсы шықты. Ақырында ол жұлдызды сөндірді мінекей. Сол жолды сөндірді, Құранның үні болды, бүкіл жандана, халық жандана бастады. Жан енді сол хикметтің арқасында біз көбіміз тазардық, есімізді жинадық, бір сондай бір қазақ елімізді түсіне бастадық. Енді осыдан келіп пікірлерді көп болды ғой. Осыдан келіп мінекей біз сонан кейін біз қарама қарсы пікірлері болды. Оған да қателік біз ата жолының өзімізден болды. Өйткені біз қайдан білеміз? Көшеден келген, көбісін көшеден келдік. Шариғат деген екенін білмейміз. Шариғатты діншілер тек қана масхаппен деп кетті. Біз енді ата әруағымен жүріп шариғатты ұстануымыз керек. Бәрін қосу керек болды енді. Бұны бәрін қосатын ел билігіменен осы жоғарғы басқарушы білімді қауым береді. Қаулар қайта теріс айналды. Керінше біздерді бөлшектерді бір бірімізге айдап салды ақпараттық түрде. Біз өздеріміз соғысып кеттік. Ақырында соның басып жаншып мына масхапты үстем қылды да айналып келгенде біз бір қазақты қазір бір үйдің өзінде неше түрлі дінге бөлінетін жағдайға жеттік. Сонан кейін енді қазіргі бірақ Алла тағалаң берген нұрын өзі қанша сендер кәпірлер Алланың нұрын аузымен өшіруге тырысады, бірақ Алланың нұрын тамамдайды деген. Яғни қазақ халқына берген Құдай патшалығында өмір сүру, біз әлемге өзіміздің үлгімізді көрсету керек. Яғни біз ғылым дейді ғой, қазір енді бір жағынан жоққа да шығара алмайды. Біз үш тілменен ғылымды боламыз деп жатыр. Барлық мына қаласың әлемнің бәрі белгілі бір мына ғылымның бір жүйесін меңгерген, белгілі бір артықшылығы бар. Соның бәрін басын қосатын деген ақыл ғана келіп жүйеленеді да. Оның бәрін үстем тұру керек, ақыл болу керек. Яғни қандай білім болсын, ақылмен басқарылу керек. Яғни адамдық, жандық. Енді ақыл жанға қызмет қылу керек. Жандық қуат үстем болмайынша ол ғылымды әлбес өзімізге теріске айналдырып береміз. Мына ол да ғылым. Мысалы қазір шаруашылық меңгеріп жатыр, малдардың неше түрлі не қылып жатыр, өсімдіктер гендік жаңағы модификация, гендік өзгерістерге ұшырап жатыр, малдардың өзінің асқазанын тесіп ішінен тамақ беретін болып жатыр, сөйтіп жатыр да біздің тамағымыз не кетіп, оның бәрі айналып келгенде әбілістің осы салған теріс ойынан біз осы жетістігін, ғылым жетістігіміз арқылы өзімізді өзіміз мына жанымызды жоғалтып, жоғалтуға, тозақтыққа айналып жатырмыз.
тіпті мына қазір компьютер осы сандық технологияны біз меңгеріп керемет боламыз деп жатыр, бірақ осы мына біздің компьютеріміз сандық технология балдарымыз жеп қойып жатыр өрістерін. Осыдан бір ауру көбейіп жатыр. Қазір осы біздің көбірек сондықтан нені көрдім, әр нәрсенің өзінің өлшемін білу керек. Жақсы аға, біздің ғылым деген әлем жаңағы қосыла алмай тұра алмаймыз. Біз бәрі әлемге дұрыс керек. Дұрыс, әлемге қосыла алмаймыз. Қандай өркениет болып жатыр, соған жолмен жүру керек. Міндетті түрде қосыламыз, бірақ біз соған байланысты әлем осын меңгеріп жанын жоғалтып, семіздік дертімен бүкіл туды, мысалы бүкіл Еуропаның туу саны кішкентай ғана эфиопия халқына жетпейді. Яғни жандық не төмендеп кетті. Қанша білімді болсын, қанша осы ғылымдық меңгерді дегенмен де адамның ол ғылым жанға қызмет етіп тұрған жоқ, білімге айналып кетті да. Біз жанды өсіруіміз, жанды көбейтуіміз керек. Соны әлем кілтін таба алмай отыр. Біз қалай осы толық адам болып қалыптасамыз деп. Сол толық адам болып қалыптасу ғылымның тегі қазақ халқында тұр. Ол қазақ халқында тұр, бірақ оны біз енді оны өз қазір өзіміз аңғарудан қалдық. Оны білім енді оның ғылымы несі, мына жұлдыз санау, осы болжам, осы көріпкелдік қасиет, соның бәрі біз мына жанды өсіруге, жанымызды, тағдырымызды көруге деген қадам ғой. Осының бәрін жолын бәрін байлап тастағанда анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, бәрі шерік серік деген мына өтірік жалған ұғымдармен. Сондықтан енді қандай болжам, қандай 18 жыл, енді қазір біз болжамды былай болжамды біз өз көріп келіп өзіміз қасиетіміз бар, көрген аянымызбен бір неміз былай болады деп болжау, ол да қателікке кеп ұшыратады. Оның бәрі шындықтың өзінде, бір құдай шындықты көрсетеді, соны кімге қаласа дейді, соны шыңға айналдырады. Енді біздің ата жолындағы мына өзіміз жылдағы осы неше 5-6 жыл болды әдетіміз бар, жарты жыл бойына біз алдын ала ауырайғандай болады, қандай рухани өзгерістер болады, қандай апаттар болады, соны беріп отырамыз. Соның өзінде де кейін кезде мына осыдан 2 жыл бұрын мына доллар қымбаттайды, мына көк қағаз қымбаттайды деп біз соны қайта ел біріктіріп, біздің елбасымыз айтты, мен елбасы болсам ешқашан да оны қымбаттамаймын деді. Ақырында соның кеп қаншама мемлекеттің несі қазынасы ортайып қалды, шығын болды анау еріксіз ұстап тұрудан кейін. Сонан кейін барып қазір ел билік соған көне бастады, мына табиғи апаттар алдын ала қамдана бастады. Бізде шамалда болса алға іргелі бар, рухани жаңғыру деген сол құдайдың берген шындықтарменен сәйкес өмір сүруді рухани жаңғыру деп атайды. Ал құрып өзіміздің білімімізбенен біз мына табиғатты өзгертеміз, біз адамды өзгертеміз деп біз өзгерте алмаймыз. Құдайдың берген шындықтарын соны қабылдап, соны амалға айналу арқылы ғана біз рухани жаңғыру. Сондықтан бұл мына жоба жасау деген әуелі өзің тағдырыңды, өзіңді өзің көру, өзіңнің болашағыңды білу, сонан хабар алып тұру, онан ең жоғарғы дәрежесі мынау жаратылыстан хабар алу, қандай табиғи өзгерістер болады. Осы аллаға шүкір бізге берген, осы ата жолына берген, біз әлі толық бірақ 100% бұны меңгердік, біз сондай керемет болды деп айта алмаймыз. Өйткен себебі құдай оның өзі біздің құлшылығымыз, біздің ниетіміз, біздің осындай бір тақуалымызға байланысты, сол ғымбанасы халықтың өзінің ниетіне байланысты соны амалға айналдырып тұрады. Сонда да мен енді алдын ала жаздым, кеше 2 айдыкін хабарын жаздым сайттарда. Енді жалпы 6 айға берілді, оны бөлек-бөлек жазсам ба деп отырмын. Мен қаңтар айында не болады дедім. Біз енді бір арамыздың берген хабары бойынша қаңтарда басы жаңбыр болады дейді. Мына арасында мына көп оңтүстік жақтар көп жаңбыр жауады, арты қарға айналып отырады. Бірақ анау өңменнен өтетіндей суық болмайды қаңтар айында. Мына шығыс жақтарды қарға алаңдар дейді. Бірақ арасында енді осындай аязын, қыс өзінің қаһарын, қыс екенін білдіреді. Сонымен бірге қарасында Алматыда осы қаңтар айында жер асты дүмпуі болады. Ал енді мына рухани жағдайы әлемнің назарын қарататындай Қазақстанда осы қазақ жерінде оқиғалар болады. Енді ол енді бір оқиғаларды біз енді біз оны сұрап айта алмаймыз, өйткені ол кенеттен тағдыр ғой, болуы мүмкін, болмауы мүмкін. Қазір мысалы ел биліктің кейбір заңдарына шығарған қарсылықтарына халықтың мына әсіне қарай олар болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Мен бір тағы мысалы ұшақ апаты недің өткен бір осындай бір еліміздің ту түсетін жағдайлар болуы ықтимал. Оның бәрі ықтимал неге байланысты? Осы қазір ел биліктің саясатына байланысты, ел биліктің қазір шығарған заңдарына байланысты, амалдарына байланысты. Сондықтан бұны осындай үлкен жайттар болады. Сонымен бірге 100% оны Құдай ғана біледі. Сондықтан сосын сонымен бірге
қазір енді мына қаққан біз қазақ, біз біртұтас қазақпыз, біз бір ұлтты қазақпыз деген, біздің шетелдік қазақтардың мысалы ойлау жүйесі бөлек, олардың әдеттері бөлек бізден гөрі. Нәсілі басқа. Иә, нәсілі басқа. Біз мына орыстың нәсілінен, енді солар біздерге шошына қарайтын бір жағдайлар болады дейді. Яғни біздің енді ол осы жердік әдеттеріміз ғой, мына орыс болып кеткеніміз әбден өкін соң. Сосын мына Петропавлада ерекше бір бұрқасын өтеді, суықтық болады. Қат суық болмын, соны абай болар, осы қаңтар айында болады. Сонымен бірге енді ол бір суық біріне алмастырған, мына жолдың беттерінде жолдар, мына тайғақ көп болады. Мына бізде жолды нұрлы жол деп ат қойдық та, соған Алла тағала сынақ салып жатыр. Қазір осы нұрлы жол дегеніміздің үлкен жолдарда көп апаттарын болып жатқан, адамдардың шетінеп жатқандардың бәрі осы біздің мына сөзіміздің өзінде басқа бәле тілден келеді дейді да. Біз ана қара жолды нұрлы жол деп атадық қой. Сөз бағалмады. Иә, сөз бағу жолған. Соны көп мына әсіресе мына солтүстік жақта көліктің ауытқуы көп болады дейді. Яғни ауытқу деген жолдан шығып кету. Ал енді оңтүстік жақтарда қар болады, бірақ шуақты күндер көп болады. Сонан кейін 15-нен бастап күн суиды. 15-нен бастап. Сонымен бірге енді қаңтар айында қандай тағы рухани жағдайлар болуы мүмкін? Қалыптар енді мына айтқан жан рухани біз сүннеттерден өттік қой. Судан, оттан, ертең мына сонда халық осындай тізбек қанына бастайды енді. Яғни Құдайдың тарасына тартылады. Яғни есепке алынады. Сонан сосын көп арада мына бір әуре сансаңдар болады. Дүниесі бар, басы жеткілікті, бар несі, бірақ өмірдің бір мен өз басымды өткен бір ештемеге адам ырза болмайды, әуре сансаң болады. Сондай адамдар көбейеді. Бірдемен іздеп жүр, өз білмейді, нені іздеп жүрген. Сосын мына жеті ата көп, мынау қазір мен жеті атамды білемін. Мен жетесіз емеспін деп мына орушыл нелер көп қой. Осылардың аттарын жаттап алған ба? Иә, аттарын жаттап алған, бірақ айналып келгенде өзінің кеше әкесінің атасынан да ажырап жатыр. Мына аттарын мысалы қоятын Айгүл, Қоқай, Қазбек, Иса деп неғылыпты, өзінің анау бұрынғы нелердің бәрін алып тастады ғой тізбектер. Ұлы, мысалы Иса ұлы, Исаид деп қойса, ол енді бұрынғы ана тізбек не ғой, енді соны сондайларға жеті атаның аруағы қыспаққа ала бастайды дейді. Яғни үйлерінде ол үлтүрлі жағдайлар болады, қай қасіретке дейін басады. Сонымен бірге мынау осы аруақтың жеті атаның ажырағанының белгісі мына омыртқа аурулары көбейеді. Сосын адамдардың арасында енді бұндай ауру көбейгеннен кейін біреу айтады, мен намазым бар еді, мен неге осындай не болдым. Біреу айтады, мені анау осы әуленбейлер аралап едім, неге маған мынандай Құдай берді. Осындай күдік, Құдайға күдік сау, әркім оны өзінен іздемейді. Ана берген, мен мешіт салып едім, неге мен мынасындай сауап жасап едім дейді да, оның бәрі Құдай беріп тұр мен тағдырымда деген. Намаз оқып жүрсе менде бәрі дұрыс болу керек деген. Осы мына өзінің тағдырын болжамағандықтың несі осы халықтың арасында осы үдейді де, күдікшілер көбейеді. Күдіктенесі ештемеге сенбейді де енді. Осындай жағдай пайда болады. Сонымен бірге енді мына қаңтар айынан бастап мынау неге болады, мынау қазірдің өзіне болады, мына көк қағаз не болады дейді, түседі. Яғни доллар құлайды, соған байланысты доллар құлайды. Иә, құлайды, көтерілмейді. Көтерілмейді енді, байлыққа құныққандар соны не қылады. Енді осының арасында ойнайтындар көп қой, ана долларын сатады да теңгені жинайды, теңгені осындай құны. Сонымен бірге ана әр облыстар қаңтар айларында мына жаршылар көбейеді. Жаршылар деген мына осы неге шақыруда, біреуі біз енді мынандай бір демократиялық мемлекет құрамыз, әркім мүмкін ойына келгендерін айтып жатыр ғой. Құдайсыз біз қазір дамып кетеміз, ана әбләзіпті әкелсек осының бәрін болсы бір керемет, бәріміз де бай боламыз деген сияқты. Мұның бәрін мейлі, онда жақсы жаман айтып жатқан жоқ қой осыны елді бүдірсе, бірақ айналып келгенде Құдайдың тек дегені ғана болады да, біздің айтқанымыз емес. Осындай жаршылар көп болады дейді. Қаңтар айында ақпан келген жоқ бізден. Сосын мына қазір мына арыз қойлар көп, шағымданушылар, солар тәубе келе бастайды, көбісі арызын қайтып алады мына қаңтар айында. Арызын қайтып алатын болады, төрт төрге шығады дейді. Төрт төрге шығады дегенде біз көбісі енді төрт деген нәрсе өзі, біз да ислам дегеннің өзі төртеуі түгелдеу, арабтардың төртеуі түгелдеу, бірақ енді оның жоғары сәті бар, алтау ораза ауызға кетеді дейді. Алтауды мына алты жан түгендеу бұл мына қазақ халқында да бар, әлемде жоқ. Қандай мейлі бәрі дін ұстана берсін, сол төртеуі төрге шығады дейді. Яғни мына біздің шариғатымыз түгелденеді. Қазір біздің мазхаб шариғатымыз түгел емес, өйткені олар мазхабтың бір ғана несін ұстап алған да. Мазхаб төртеу ғой. Осы төрт мазхаб түгелдену үшін несіне не бар? Бізге Інжіл, Тәурат, Забур, осы Құран, осы төртеуі
бір жүйе болу керек. Соны мойынсыну керек мінекей. Ол Құранда да айтылған. Осы төртеу төрге шығады дейді. Осы білім ашыла бастайды. Есектің құлағы бітеу болады дейді. Есектің құлағы бітеу деген мынау қазіргі көп мыналар білімдерін ақылға айналдырған есектер дейді, кітап арқалаған. Мысалы солардың бәріне мына уақи не жабылады. Яғни көп нәрселердің бәрі құлақтарында сондай бір не пайда болады, перде шығады. Оны Құранда айтқан, мен перде саламын деген, жүректеріне қалтқы қоямын деген. Олар не істеген, қайда баратқан өздері білмейді деп. Осындай сынақ басталады. Сосын жыл санау ұйғарылады дейді. Яғни жыл санау ұйғарылады деген, бізде қазір мына жыл санаудың өзі, жылдың өзі екі түрі бар ғой. Біреу хижрамен, біреу григорианмен. Мына григорианмен біз ұрықтан пайда боламыз. Барлық ұрықтан келгеннен кейін мына григориан ұрықты кесіп, бүкіл тіршілік ұрықтан пайда болады. Ал енді хижра деген жанды кесіп, соны қазір осы осыны тәубе келе бастайды да. Жыл санауды біз міне осының өзі діннің бір несі. Енді ақпан айында не болады? Ақпан айында жалпы 340 суық соғатын жел болады. Өте қатты бір қатал болады. Жер көп мұздақ болады. Апаттар көбейеді ақпан айында. Сосын енді қал сонымен бірге қал мына қар қалыңдап, халық осыдан тазара бастайды. Мына қардың өзі осы үлкен мына тасымен байланысты қар керек. Мысалы басқа елдерде қар жоқ, қазақтың ең бір несі мына біз қарымыз тазарады. Сосын мына бауыр, өкпе, тыныс жолдарымен ауыратындар болады ғой. Солар осы ақпан айында суықтық пенен оның ауруларына жазылса, дем салына бастайды. Балаларымызға да бір не таза болады. Яғни осы ауыр ай арқылы бізде рухани жаңғыру деген осы емін. Біз айтып отырмыз ғой, біз мына ниетімізбен қазақ халқын қанша дегенмен атауын әруағын қазір осы әрқайсымыз еске ала бастады, құрған шала бастады, намаз оқыла бастады. Міне осыған байланысты міне бізге Алла тағала жауап беріп жатыр мінекей. Доллар төмен түсіп жатыр сынақтармен, осындай жаңғыру. Сонымен бірге осы жаңғырудың тағы бір несі, ол кәдімгі сен біліммен жаңғырамыз, бұл адамдарда ерекше бір шабыт пайда болады. Мысалы ақындарда сезімталдық күшейеді. Ән күйдің бір мынау осы отаншылдық, елге деген ұрықшылдық, бір біріне деген осындай ән күйлер пайда болады. Толқын сезім пайда болады халықтың арасында. Жақсы нелер шығады. Сонан серілер жарыққа шығады. Шығармашылық, серілер жарыққа шығады. Сосын қамшы бойынан ағарар күн туады дейді. Адамдар енді ақтала бастайды. Қамшы бойынан деген мына қамшы, қазір біз қамшыны осын бастап көрсетіп жатырмыз ғой. Осында енді қамшы арқылы мына ем тез түседі. Осындай күн туады енді. Қамшыны көбі түсініп жатыр енді. Көбі түсініп жатыр. Енді сонымен бірге мына Қызылордамын тұрмағын бет, Бұқар жырау, Базар жырау, Балым жырау, Балымса жыраулар дейді, Серім жыраулар дейді. Осылар нықтала бастайды. Яғни нықтала бастайды деген сөз біздің осы мына ақын, жазушы, мына солардың арасынан дәл солардың істерін, үндерін қайталайтындар шыға бастайды. Ерекше дарындар шыға бастайды. Сонымен бірге біз осы қазір осы 7 жыл болды. Бұл үкім 7 жыл бұрын айтылған. Қазір мына қиямет сағаты қазақ халқында байланды. Біз осымен қайта-қайта ескеріп отырмыз. Қиямет сағатын біз болды. Қазір сол қиямет сағатын біз 7-ші жылын өткеріп отырмыз. Сонан бері біздің айтып келатқан, күткіп сарғайған нәрселеріміз енді осы ақпан айында басталады. Шабыт, түрлі мынау сөз мақал мәтіндерді қояна бастайды. Халықта сөз түсіну, ұғымдылық пайда болады мінекей. Қазір енді сол ұғымдылық пайда болғаннан кейін мына қазір жастардың өзі нұрлы жол, Нұр Отан, мынау біз зайырлы дегенімізді кәдімгі ашық мазақтайтын болады ел билік. Міне көрдің бе, мазақ қылатын болады жастар. Өйткені үлкендердің айтып жатқан сөздерінің өзі қазір ешқандай ой жоқ, бәрін ой терістеу. Сосын мына сөздің қуаты жоқ. Қарқара төріндегі әруақтар көтеріле бастайды. Халық сол жаққа мынау зираттайтын болады. Сонымен бірге енді тағы қандай не болады? Мынау ақпан айында құлақтарын жаңа айтып отырмын, есектердің несін құлақтарын есту қабілеті төмендейді. Мына бірыңғай сіз де естіп отырған шамалау деймін. Жоқ, естіп енді ол қазір өзі кімнің мына көбісі қанша деген мына дінші имамдарымыз бар, басқа мынау ақын жазушыларымыз бар. Қанша дегенмен олардың мына ұйқы кезінде бірдемен естиді, соны бір іс амалға айналдырады. Бұрын мысалы елбасымыз жұлдызбен сол жалғанып тұрды. Осы мынау Астананы салудың өзінің бәрі мына жанның естуі. Одан көрмегенменен сөйтеді да, ол бейнеленеді көз алдына,
сосын барып мына бәйтеректі салды, сосын барып мынандай болу керек, осының бәрі Құдайдың берген жобасы ғой. Енді айтып отыр, мына шахрастың жұлдызы сөнді деген хабар келді, яғни елбасымызға мына есту қабілетін азайтып жатты, болды. Енді қандай көп неғым бұрынғыдай мынандай ешқандай жоба жасай алмайды, енді елбасымызға яғни Құдай үкім берді, болды, тоқтады. Қандай істері болсын, өзіне басына кетпен сияқты таяқ болып тиетін болды. Бұрын қандай іс болсын, бәрін дәлдеп шығып жатты ғой. Енді керінше осындай есту қабілет төмендейді. Сонымен бірге енді текетірестер көбейді. Қазір мына партия, саясат, кәдімгі қатындарға дейін партия ашамын деп отыр ғой. Осындай текетірестер көбейді. Жындылар көбейді да. Сосын мына бет сүйек аурулары пайда болды қазір. Ана бетте нұр жоқ көбісі, әйелдің шашын жайып жүретін, енді соны бет сүйек аурулары құрттайтын, сонда сүйек аурулар пайда болады. Асқынады олар енді. Соны арпалыс пайда болады. Сонымен бірге жаң қазір жүрек аурулар көбейіп кетті. Бұның бәрі мына гендерлік саясаттың, әйелдердің етексіз жүруінің, сонан барып та біздің мына қан тамырларымыздың бәрі тарылды, неше түрлі тамырлар көбейді. Осы енді осынан өлім көбейді. Мен таңғалам кезде деген ауырам деп бір көті басы ашаш құжылгесін қалай болмайды. Осы міне осындай енді осынан өлім көбейді. Жесірлер көбейді. Әйелдерде 63, 65, 61 жастан аспайды деген мына қазіргі жанын жоғалтып алды ғой. Оған енді Алла тағала жауап бере бастайды. Енді осы ақпан айы рухани жұтаңдықтың ең шарықтау кезеңі болады қазақ халқы үшін. Яғни біз енді рухани жұтаңдыққа ұшыраған кәдімгі өзің дүниең бар, кассың бар, ақшаң бар, дүние мүлкің бар, бірақ саған ештеме мына өмір сүргің келмейді, ештеме жетіспейтін сияқты. Міне жұтаңдық осындай бір депрессия деймін. Депрессия сондай пайда болады. Сонымен бірге мына безбүйректер көбейеді. Ол енді шарықтау сенің ғой. Осыдан барып жұрт өзі көзіне түршіге бастайды. Безбүйректік қой енді мына кеше бір ғалымымыз мына баласы тастап кеткен, барып жаңағы мынау нелердің қаңғыбастардың үйінде жатыр дейді да. Осындайлар көбейеді да, баласын тастап кету, неғып кету, осыны ажырасу, осындайлар безбүйректер белең алады дейді. Сонымен бірге мына бірсыпыра халықтың яғни рухани қазір ізденіп жүргендер көп. Рухани өзің сияқты бір сауап жасасам деп халықтың көзін ашсам деген солардың жағдайы жақсарады. Яғни қора малға толады. Сонымен бірге яғни итшілік деген жаңағы әділдікті жақсы көреді. Иә, әділдікті жақсы көреді. Сонымен бірге ақпанда мына 100-ге келген қарайыл жол салады дейді. Яғни 100-ге батасын бере бастады. Бұрынғы Шамбыл атамыз сол сияқты 100-ге келген қарайларымыз бар өмір жатқан. Солардың несі рухани мына бата келіп тұрады. Сонымен бірге үшемдер көп туылады мына жақсылық жолда. Егіз емес үшемдер. Үшемдер көп өмірге келеді. Омар Сұлтанға Барақ Сұлтан сәлем береді дейді. Яғни бұл рухани тұрғыда бұл жалғану. Омар Сұлтанға Барақ Сұлтан жалғанатын. Қора малға толады, көбісінің алды жанға толады. Яғни балалар көбейеді, ұрпақтар көбейеді. Осындай бір тек ұрпақтар өмірге келе бастайды. Бұл енді ақпан айына байланысты. Ал енді неге келсек енді мамыр айына, неге келсек, наурыз айына келсек, наурыз айында жалпы наурыз айы үлкен бір өзгерістер айы болады. Мынау батпан жүк артта қалдырар дейді. Яғни көп жүктелгендер көп, қазір осындай бір еңсесін езіп жүргендер осы наурыз айында бір сондай бір жеңілдік пайда болады. Халықтар бір бірімен ымыра келе бастайды. Енді біз қазақ халқы біріміз қазір бір бірімізді түсіне алмаймыз. Біреуіміз атегіңді қазақшыла дейді, бір обыңды алып таста дейді, біреуі мына дейді, гендерлік саясат дейді. Біз әртүрлі бір әдетпен өмір сүреміз да. Бір нені жақсы көрсек соны, енді осындай біз бір бірімізге келісімге келе бастаймыз. Яғни құдайшылдыққа жақындай бастаймыз. Сосын мына тойлардың өзінде жаңашылдық басталады. Мына қазіргі тойларда көп қой, мына Шымкент жақтарда мәшинемен кіріп кәдімгі бірінен бір қалай ассам деп. Осы енді осы мына қазақтық неге келе бастайды. Жаңашылдық жаңғырады. Жарық дүние есігін қайта қағар күш туады дейді. Яғни осы рухани жаңғыру деген сөз, мынау біз қараңғылықтан жарыққа шығу. Осы халықтың көбісін осындай күн туады мына наурыз айында. Содан бір қазан толса, бір аяғында мына жомарттар көбейеді бір біріне, не болатын адам туысқандардың арасында қатынастар өзгереді. Мінекей мына ажырасып былай бірін бірі ренжітіп жүргендер осы наурыз айында, бұның бәрі Құдайдың мінекей қазақтың рухани жаңғыртуы болады. Тылсымнан дейді, көп сынақтарға шешім түседі. Мына қазір көбісі сынақта жүр де, не істерін білмей жүр.
Орай барсаң опақ, былай барсаң сопақ, көп істеріңе жетіспейді. Осыны телефоным жазып қойған ғой. Кейбір адамдар хабарласады. Енді соны шешім шешіліп дейді. Сол мана көбісі арқанмен ол шырмалып тұр ғой. Сол арқандар үзіледі. Яғни мына 30-ыңда орда бұзу керек, қорған 40-ыңда қорған бұзбасаң еркек емес дейді ғой. Осындай мына ол деген не? Рухани тұрғыда айтылған, осындай орда бұзатын, қорған бұзатын еркектер көбейеді. Осындай сосын енді мына кейбіреулері бар, мынау өте бір тәкәппар да, менен артық білімді жоқ. Қазір енді ел билік айтып отыр ғой, мына сен үш тілмен меншілдік. Иә, менменшік, мына латын таңбасыменен сен бітті, мен шығардым, үкім шықты, болды, сен осыменен осындай қақыраған жүректеріңе садақ деді дейді. Садақ мұлақ деді дейді. Яғни солардың көбісі Алланың осы уақытқан біз хабарын айтып келді, Алланың лағынет атады мінекей. Қақырайған жүректерге. Негізі өзінің тәкаппарлығын, өзінің меншілдігін жеңбеген адам адам емес ау дейді. Оларға дейді есік тарс жабылады дейді. Яғни қазақтың қайтып қазақ болып есік ашуға есік жабылады. Қазақтың есігі. Өйткені аруақтары теріс айналды. Міне осы уақытқа бізге ескертті. Қанша жылдан бұрын айтылды. Енді сол ағайындармен ажырасатын күнде келді осы наурыз айынан бастап. Ал енді кекірейгендер бар ғой. Кекірейіп өзінше бір шалқыған, бұл мен мынау артық осыларға кеңге жайыла бастайды, енді тәубеге келе бастайды дейді. Осындай жағдай болады. Сосын бір жағынан, екінші жағынан біз қазір мына Құранның үніне өткенде сүйінші сұрадық. Құдайға шүкір мына Құранның үнін қазір бір 9 аққу сұңқарымыз жалғанды Құранның үніне. 7500 аққу сұңқар ақылдың кезінде жазылған, соның 9-ын ғана жалғадық. Бірақ ол деген сөз біз тәжірибеден өттік. Қанша дегенмен енді нықталды. Осы енді мына батаның нақты Құранымен таза бата шығаратындар енді көбейе бастайды. Сол батаны енді іздейтіндер көбейеді. Яғни қазіргі бата беріп жүргендер көп, онда ана жүрек қабылдамайды. Ол ғана кәдімгі Құранның үнін сен түсінбесең де құпия сөздермен айтылады, сол адамға үлкен бір қуат болып келеді. Осындай халық енді сол батан іздейтін болады, соған келе жатыр. Сонымен бірге наурыз айында бір ерекше тұлға шығады. Наурыз айында? Иә, ол кім болады? Бірақ ерекше бір халықты болса, сөзменен, ісіменен, амалымен өзіне қаратын бір тұлға пайда болады. Сосын көктем бірақ ызғарымен созылмалы болады. Әртүрлі мынау я қыс емес, я көктем емес, осындай бір жағдай болады. Бірақ табиғи бір керемет бір өзгерістер пайда болады. Оны халық сезіне бастайды. Бұрын болмаған сондай. Сонымен бірге халық ішінде де өзгеріс пайда болады. Халық өзі өзгеріп бір бетбұрыс басталады, рухани жаңғыру яғни. Сосын енді наурыз айында тағы да мына көп мына байлар бар, осы өте сараң садақа дегенді, құрбандық дегенді білмейді, осындай топалаң басталады, яғни малдар қырылады. Негізі жаңа байыған жаңа билікке жеткен қазақтан ақыл сұраған қиындау болады деймін. Иә, сондайлар. Өздерін құдайдай санайды. Иә, соларға дүниелерінде топалаң деген сөз, ол оның бәрін шарпиды мына. Осындайларға мына садақа бермейтін, өзінің діннен аластаған, тек мен байлықпен осындай топалаң деген, ол енді оны құдай біледі, оның қандай не. Бізде мына астыртын сөзбен келеді да, бірақ көп сөздердің астарына біз үңілгіміз келмейді, өйткені артында бір үлкен бірінен оны жариялағымыз келмейді. Құдай өзі біледі. Біз осындай ғана айтамыз да қоямыз. Тораңғыл жабылатындар көбейеді дейді. Ол тораңғыл деген сөз, енді оны бұны шешімі өте бір тереңде тұр. Тораңғыл жамылатындар көбейеді деген сөз мына біздің өрісімізбен байланысты. Ол тораңғыл мына өліммен байланысты, рухани өліммен байланысты, осындайлар көбейеді. Туралық туралады дейді. Мына әділдік неге шығады? Халық қанша дегенмен әділдіктің қайсы екенін, жалғандықтың қайсы екенін ажырататын болады. Міне осындай толығатын. Бірақ сонымен қарама қарсы терең сай түбінен пәлекет шығады дейді. Қалай? Жаман терең сайдың түбінен пәлекет шығады дейді. Енді қазір көбіне үкім түсті ғой, таңбаланды. Біз айтып жатырмыз, жамандық болады дейді. Солардың өзінің орындаушылары болады. Мына ол қара түнегі жындар болады, олар албастылар болады. Осындай пәлекеттер шығады. Сосын кез келген ол енді таңбаланған, мысалы қызымыз шашын жайып жүр ме, ол таңбаланды ғой, артқан орны ма, ол пәлекет. Ол автобуста соға ма, басқа соға ма, көшеде соға ма, кез келген жерде сондай соғатын болады. Енетін осындай бір пәлекет шығады. Осы бұл үлкен бір қауіп, бұл да бір. Бірақ айтып мына біз гендерліктің, саясаттың осы дәм тататын, соның бірінші осы ел билік, соны қолдаушылар бірінші осы мына пәлекетке ұшырайды. Сонымен бірге наурыз айында қақтығыс болады. Міне соны абай болу керек. Қандай қақтығыс? Қақтығыс ол енді қандай жағдай мүмкін? Бұл енді мына саяси партиялардың арасында бола ма,
дін топтарының арасында бола ма? Бірақ осы өзіміздің білімдің осындай қақтығыс болады. 300-ге көсем келеді. 300-дің көсемі болады. Көсем сайланады, мойындайтын болады. Аман есен келеді. Қуаныш көп болады. 40 қажы дүние келеді. 40 қажы деген сөз біз қазақ халқында жалпы біздің 70 шырақты халықпыз. 70 әулі әмбей миғражға көтерілген. Оның 10-шы ашық көтерілген, соның бір шәкәрім атамыз. Соның енді олан көпсі қажылар ғой. Солар қажылар дүние келеді. Яғни қанау, қазіргі мына рухани жаңғыру деген біз білімменен мына сандық технология емес, рухани жаңғыру деген біз өмірге тек ұрпақтар келу керек нәсілдер. Солар біздің ізімізден алып, құр біз сандық технологияның бәрін темір тесекті жинап алып, егер ұрпағымыз дұрыс болмаса, оның бәрі әшейін қиырап бос қалады. Оның бәрі әшейін әңгіме де. Сондықтан қазір біз мына ана тілді меңгеру болсын, бәрі үлкен бір омыртқаға тасыр түсіреді. Міне жеті атаға жалған бағандардың көбісі осы омыртқаға аурулар көбейді, тасыр түсіріп мына мешел бақ болу, иініп қалу, баяғы бір кемпірлер болатын еді, бүйтіп мына ГРП құсап жүретін, сөйтсе мен сол кезде таңғалатын, соның бәрі осы мына жеті атадан ажырап қалған кезде сондай не болады. Сол кезде заманның өзінде кеңес үкіметінің осындайлар болды. Болды, болды. Мен де соны есіме сол ғып болып, иә, ғып болып бүйтіп. Олар бүкіреп қалып бүйтіп жүрді. Иә, осы ұлтқа омыртқаға тасыр түсіру деген сондай не болады. Жеті атадан ажырап қалу. Жеті атадан ажыратудан осына. Осы мына осы соны жеті атадан ажырайтын мына әсіресе мынау нелердің арасында көп болады, масқапшы, дінші ғана, әр уақыт теріс дейтіндердің бәрінде осындай омыртқа аурулары пайда болады. Бекет әулиеге ас беріледі дейді. Ас беріп орамал түйеді дейді. Орамал түйеді, яғни бекет ата торып. Негізі мынау осы мына Маңғыстау жақта үлкен өзгеріс болады. Кие түседі дейді. 361 және екі әулие, екі пайғамбар жатқан жер ғой. Ол жақтан енді кие шыға бастайды. Кие деген сөз енді ол нағыз әруақтың хикметі көріне бастайды.